Сондай-ақ өңір басшысы қаладағы зауыттар мен құрылысы жүріп жатқан нысандардың жұмысымен танысты. Темір-бетон бұйымдарын шығаратын ірі кәсіпорында қазір 500-ге жуық адам жұмыс істейді. Өндіріс қуаттылығы жылына 550 мың тонна өнімді құрайды. Оның ішінде 250 мың тонна құрамға бетон көпқабатты үйлер салатын құрылыс компаниялары пайдаланады. Облыс әкімі өнім сапасына ерекше назар аударуды тапсырды. Сондай-ақ қалада еліміздің батыс аймағындағы ең ірі отбасылық саябақтың тағы бір бөлігі салынып жатыр. Күніне мұнда демалу үшін 1500 адам келеді. Мұнда 600 адамды қабылдайтын аквапарк те ашылды. Демалыс орнына бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында инфрақұрылымды дамыту үшін мемлекеттік қолдау көрсетілді. Өңір басшысының тапсырмасымен орталық стадион маңындағы құрылысы ұзаққа созылған ғимараттың мәселесі шешіледі. Қонақ үйді биыл 1990-да пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Жоба құны 4 миллиард теңгеге жуықтайды.